Сәлеметсіздер ма? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Тәуелсіз Қазақстанның білім, ғылым және мәдениеті». Сабақтың мақсаты – студенттерге «Тәуелсіз Қазақстанның білім, ғылым және мәдениеті» туралы мағлұмат беру. Күтілетін нәтиже – «Тәуелсіз Қазақстанның енгізілген білім, ғылым және мәдениетін дамытуға негізделген мемлекеттік бағдарламалардың маңызын түсінеді. Бағалау критерийлер тәуелсіз Қазақстанның білім жүйесіндегі өзгерістерін атап береді. Үш қанағаттанарлық. Тәуелсіз Қазақстанның ең маңызды білім, ғылым және мәдениетін дамытуға негізделген мемлекеттік бағдарламаларын атайды және маңызын түсіндіріп береді. Төрт жақсы. Тәуелсіз Қазақстан мен Қазақ КСР білімі, ғылымы және мәдениетін салыстырып талдайды. Бес өте жақсы. Сабақтың эпиграфы. Мәдениет ұлттың бет бейнесі, рухани болмысы, ақыл ойы, парасаты. Өркениетті ұлт ең алдымен тарихымен, мәдениетімен, ұлтын ұлықтаған ұлы тұлғаларымен, әлемдік мәдениеттің алтын қорына қосқан үлкенді кішілі үлесімен мақтанады. Сөйтіп, тек өзінің төл мәдениет арқылы ғана басқаға танылады. Заманауи әлемде елдің қуаты ең алдымен азаматтарының білімімен өлшенеді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Сабақтың жоспары. Бірінші, білім жүйесіндегі реформалар. Екінші, тәуелсіз Қазақстанның ғылымдағы өзгерістері. Үшінші, тәуелсіз Қазақстан мәдениеті. Білім жүйесіндегі реформалар. Қазақстанның 20-шы ғасырдың аяғы мен 21-шы ғасырдың бас кезеңінде мектептерде мемлекеттік стандартқа сәйкес бағдарламаны жаңғыртуға ерекше көңіл бөлінді. Мектептегі түбірлі өзгеріс кеңес мектептеріне тән идеологиялық бір сарындылықтан арылды. 1991 жылдан бастап жаңа үлгідегі мектептер мен арнаулы орта оқу орындары, лицейлер, гимназиялар, кәсіптік техникалық мектептер, колледждер ашылды. 1995 жылы Конституцияда Қазақстанда азаматтардың мемлекеттік оқу орындарында тегін орта білім алуына кепілдік беріледі. Орта білім алу міндеті деп атап көрсетілді. 1999 жылы маусымда білім туралы заң қабылданып, жалпы білім беретін мектептердегі оқытуды үш сатылық етіп бөлді. Бастауыш, негізгі, орта білім. Дарынды балаларға көмектесу үшін дарын мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Әлемдік өркениет жетістіктерін жылдам игеру мақсатында 1997 жылы орта білім беру жүйесін ақпараттандыру мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Атамұра мектеп баспаларынан қазақстандық жаңа буын оқулықтары мен оқу әдістемелік кешендері әзірленді. Басып шығарылды. 2009 жылы қаңтар айында Астанада тұңғыш президенттің бірінші интеллектуалдық мектеп ашылды. Талапкерлердің бәріне бірдей жағдай жасау мақсатымен 1999 жылдан бастап арнайы гранттар мен несиелер бөліне бастады. 2004 жылдан бастап ұлттық бірыңғай тестілеу енгізілді. Қазақстан Республикасы президентінің 2004 жылғы қазандағы жарлығымен бекітілген Қазақстан Республикасында білім беруді дамытудың 2005-2010 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасында 12 жылдық орта білім жүйесіне көшу белгіленген. 1993 жылдың 11 қарашасында Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен болашақ халықаралық стипендиясы белгіленді.
Тәуелсіз Қазақстанның ғылымдағы өзгерістері. Егемендік алған жылдары еліміздің ғылымын дамыту салаларында үрдіс өзгерістер байқалды. Қазақстан ғылымы дамуының жаңа кезеңі ғылым және жаңа технологиялар министрлігі 1992 жылдан басталды. Әлкей Марғұлан атындағы археологиялық институт, ғарыштық зерттеу, механика және машина, информатика және басқару, физика-техникалық проблемалар зерттеу тағы басқа институттары ұйымдастырылды. Салалық ғылым академияларын жүйесі кеңейтілді. Қазақстан Республикасы инженерлік академиясы құрылып, жұмыс істейді. Ал ауыл шаруашылық академиясы Қазақстан ұлттық академиясының құрамына енгізілді. 2003 жылғы 22 қазанда бұрынғы Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының 109 мүшесі қатысқан құрылтай жиналысы өткізіліп, Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясы қоғамдық бірлестігінің жарғысы бекітілді. Республика ғалымдарының белсене қатысуымен Алматыда ақпараттық технологиялар, Оралда машина жасау, Қарағандыда металлургия жөніндегі парктер ашылды. Астанада биотехникалық кешен салынды. Курчатовта және Астанадағы Евразия университетінің жанында ядролық технологияларды зерттеу қолға алынды. Қазақстан Орталық Азия мемлекеттерінің арасында бірінші болып космосқа өзінің жер серігін ұшырды. Қай кезеңде де өркениеттің жетілу жолында білім және ғылымның орны ерекше. Ғалымдар жаңалық ашса, инженерлер механикалық құрылғылар ойлап тапты. Ал дәрігерлер болса, халықты түрлі індеттерден құтқарып келеді. Бүгінгі күні де ғылым мемлекеттік саясаттың басты бағытына айналып отыр. Мемлекеттің өркендеуі үшін бір данышпан аздық етеді. Ғылым дарынды ғалымдардың біріккен тобының күшімен дамиды. Қазір ғалымдар нағыз ғылымның бел ортасында өмір сүруде. Бір ғалымның бүгін ашқан жаңалығы ертеңгі күні бүкіл әлемді жаңа бағытқа бұруда. Бүгінде елімізде ғылыми-техникалық жұмыстармен айналысатын 23 мыңға жуық ғалым мен 400-ге жуық арнайы орталық жұмыс істейді. 2010-2016 жылдар аралығында жас ғалымдар саны рекордқа жетіп, 35 жасқа дейінгі ғылыми-техникалық мамандар саны 9500 адамды құраған, яғни 39%-ға көбейген. Бізде болашақ бағдарламасымен шетелде оқып келген жастар санының үлесі айтарлықтай көп. Әрине, олардың жоғары деңгейдегі білімінің тигізер пайдасы орасан. Мемлекет ғылымды қаржыландыруға баса назар аударуда. Себебі, ел болашағы үшін салынған бұл қаржы кейін еселеп пайдасын беріп, ғылымның бәсекеге қабілетін арттырады. Елімізде ең танымал ғылыми мекемелердің бірі Ұлттық биотехнология орталығы. 2016 жылы бұл орталық 2011-2015 жылдар аралығындағы Қазақстанның ең үздік ғылыми ұйымдары номинациясы бойынша ғылым көшбасшысы сыйлығымен марапатталды. Ғылым көшбасшысы халықаралық сыйлығы әлемдік ғылыми орталарда ең мықты деп танылған ғылыми жұмыстарды әзірлеуші ұйымдарға беріледі. Орталық 13 ғылыми зерттеу зертхана мен 350-ден астам ғалымның жұмысын бір арнада біріктірген. Көптеген жас ғалымның ғылыми практикалық жұмыстары Назарбаев университетінде шоғырланған. Маған миллиардтаған халықтың өмірін құтқарған жобалар жасап жүрген ең атақты 80 адамның ортасында болу бақыты бұйырды. Біздің диагностикалық жобамыз да осы шеңберде тұсауын кесті. Бұл адамның саусағын тигізгеннен жылдам диагноз жасауға мүмкіндік беретін диагностикалық құрал. Мен қазір дәл осындай жобалар, яғни болашақта адамзатқа өлшеусіз көмек беретін медициналық құрылғыларды құрастырумен айналысудамын. Жоғары технологиялық ғылыми зерттеулер бүгінгідей қарқынмен өсуші әлемде ең жоғары басымдыққа ие. Енді адамзатты ғылымсыз елестету мүмкін емес. Қазіргі кезде ғылымға салынатын инвестиция деңгейі әлемде бұрын-соңды болмаған биік көрсеткішке жетіп отыр. Бүгінгі ғылымға жасалған қамқорлық ертеңгі елдің жарқын болашағы.
2000 жыл Қазақстанда мәдениет жылы болып жарияланды. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мақсатымен мемлекеттік мәдени мұра бағдарламасы жүзеге асырылып, халқымыздың тарихы мен мәдениеті жайлы іргелі еңбектер жарық көрді. Қазақстан Республикасы статистика агентінің деректері бойынша 1991 жылдары елімізде жұмыс істеді. 48 кәсіби театр, 62 концерттік ұйым, 3539 кітапхана, 154 мемлекеттік мұражай, 8 тарихи мәдени қорық мұражай, 42 лунапарк пен демалыс саябақтары, 4 хайуанаттар паркі. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2004 жылғы 13 қаңтарда 2004-2006 жылдарға арналған мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы туралы жарлыққа қол қойды. Бағдарлама қабылданғаннан кейін тарих пен мәдениеттің 51 ескерткіші қайта жаңғыртылып, Қазақстан аумағындағы 39 қалашық, қоныс, тұрақ, обалар мен қорғандарда маусымдық археологиялық зерттеулер жүргізілді. Республикада ұлттық мәдениет пен өнердің озық үлгілерін әлемдік айналымға шығару, сол арқылы дүниежүзі қауымдастығына танылу жолдары қарастырылды. Жамбылдың 150 жылдығын атап өтуі Қазақстан 1995 жылы қазақтың ұлы ақыны, гуманист, ойшылы Құнанбаевтың 150 жылдығын кейіннен атап өтті. Абай мерейтойы бүкіл халықтық мерекеге айналды. Абай мерекелері Абайды оқу алдымен Мәскеуде, Стамбулда, Парижде, Лондонда басталып, республика астанасы мен ақынның туған жері Семейдегі Абай ауданында аяқталды. ЮНЕСКО бағдарламасы шеңберінде Қаныш Сәтбаевтың туғанына 100 жыл толу республикада кеңінен атап өтілді. 1999 жылы сәуірде Парижде осы оқиғаға арналған халықаралық ғылыми симпозиум өтті. Түркістанның 1500 жылдық мерейтойында Қазақстан мен түркі әлемінің рухани тарихындағы Түркістан және Қожа Ахмет Ясауи тақырыбында халықаралық ғылыми практикалық конференция ұйымдастырылды. Бір мың тоғыз жүз тоқсан жетінші жылы 20 қазанда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Ақмола қаласын Қазақстан Республикасының астанасы деп жариялау туралы жарлыққа қол қойды. 1998 жылдың 6 мамырында елбасының жарлығымен Қазақстан Республикасының астанасы Астана қаласы болып аталды. Ал 20 мамырда Қазақстан Республикасы астанасының мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. 2019 жылы 20 наурызда Қазақстанның жаңа президенті Қасым Жомарт Тоқаев қаланың атын экс-президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың құрметіне Нұрсұлтан деп өзгертуге бұйрық берді. 1999 жылы Астана ЮНЕСКО шешімімен әлем қаласы атағын алды. Қаланың мәдени ағарту мекемелерінде Конгресс-холл, жастар сарайы және президенттік мәдениет орталығын да жатқызуға болады. Бәйтерек монументі қаланың басты символы болып саналады. Қалада Ақмола облыстық филармониясы, мұражайлары, Қазақстан Республикасы ұлттық мұражайы, тарихи өлкетану мұражайы, бейнелі өнері мұражайы, Сәкен Сейфуллин мұражайы, театрлар, Күләш Байсейітова атындағы ұлттық опера және балет театры, Астана опера, мемлекеттік опера және балет театры, Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драм театры, Максим Горький атындағы мемлекеттік академиялық
орыс драма театры, ұлттық ғарыш орталығы, болашақ энергия мұражайы, Нұр әлем кітапханалар. Енді балалар, осы тақырыпқа байланысты, мына келесі тапсырманы орындаңыздар. Үй тапсырмасы. Қазақстанның қазіргі заман тарихынан 340-344 беттерді оқуға және тәуелсіз Қазақстанның білім, ғылым және мәдениет туралы эссе жазу. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.